Елімізде жуырда ғана той томалақ өткізуге ресми рұқсат берілді. Қазір өңірде той бизнесмен айналысатын кәсіпкерлерге көпшілік іс-шараларды ұйымдастыру тәртібі мен талаптары түсіндірілуде. Осыған орай бүгін қалалық санитарлық эпидемиологиялық қадағалау басқармасы баспасөз мәслихатын өткізді. Келесі сюжетте. Қазақстан Республикасы бас санитарлық дәрігерінің 24-ші қыркүйектегі нөмірі 44-ші қаулысына сәйкес бүгінгі таңда отбасылық мерекелік іс-шараларға рұқсат беріліп отыр. Бастысы мейрамхана тойхана иелері ашық жобасының қатысушысы болуы керек. Бақыт Есенбаева 2 жылдан бері жұмысы тұралап қалған нысанның қайта іске қосыларына қуанышты. 100 және 150 орындық інжу мейрамханалар желісі жұмысын бастап жатыр. Жаңа қаулыға байланысты сауалдар туындаған соң кәсіпкер жиынға арнайы келіпті. Жұмысты беріп отыр ғой енді басшыларымыз жоғары жақтарға түсініп қуаныштымыз енді. Бірақ бір қазір ашық программамен жұмыс істеп жатырмыз. Менің жұмысшыларым бәрі вакцина алды. Өзім де вакцина алдым бәрімізде. Қуаныштымыз жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ қазірге көп бізге сұрақтар туындап жатыр. Мына ертен той болып мысалы ашып жатқанда толық отырғыза аламыз ба? Мына орындықтарға 100 кісі болса мысалы 6 кісіден отырғызға құқымыз бар ма? Сол туралы сөйлесін деп келдім мен. Санитарлық эпидемиологиялық қадағалау басқармасының өкілдері той томалақ өтетін ғимараттың толымдылығы 50%-дан аспауы керектігін айтты. Сондай-ақ өңірде қалыптасқан ахуалға байланысты қонақтар санына да шектеу қойылады. Егер облысымыз қызыл аймақта болған жағдайда 50 адамға дейін, сары аймақта болған жағдайда 70 адамға дейін және жасыл аймақта 100 адамға дейін рұқсат етілген. Бұл нысандарға тек қана жасыл статусы бар адамдар ғана кіру керек. Жасыл статус дегеніміз ол вакцина алған адамдар, соңғы 3 айда ауырып кеткен адамдар, сонымен қатар ПЦР анализі қолында 7 күн мерзімі өтпеген ПЦР анализдары болу қажет. Бұдан былай жасыл статусты тұрғындар той томалаққа қысылмай қымтырылмай барса болады. Қазіргі таңда облыс бойынша екпе алған халықтың үлесі 60%-ды құраса, қалған 40%-на тойлатуға рұқсат жоқ деген сөз. Жиында сонымен қатар ашық жобасы арқылы аптасына 400-ден астам келушіні өткізіп, белсенділік танытқан кәсіпкерлерге нысанның жұмыс уақытын ұзарту секілді бірқатар жеңілдік ұсынылатындығы айтылды. Аяужан Кереева, Алмас Әдиетов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.